Жарақат бөлімнің алдында аяқ қолын сындырған, бас жарақатын алған адамдар үйіліп тұр. Көпшілігі бүгінгі көктайғақтан жарақат алғандар. Алданыш Нұрадинова Әбілқайыр хан даңғылығындағы жаяу жүргінші жолында құлаған. Жасы 71-де, аяғын сындырған. Мұздар ойылмаған, құмда төселмеген. Жаяу жүру мүмкін емес деп отыр. Дон бұйты деген жерден құладым, бер жағындағы шын, малышқы жаққа құрылатын жерде. Қасында Қытай қызым бар еді, соған айтқан мен үйге апарып тасташы деп. Соған жақындаған әзірде тек қалай құлағанымды білмеймін, осылай құладым. Мықты тайғанақ? Иә, мықты тайғанақ екен, оны байқамағанмын. Аяғымда чепей бар, соған сен сол құламайын ғой деп ниетіп едім бәрі. Таңертеңнен бастап осы уақытқа дейін 30-ға шақты келді адамдар. Көбіне көп сынықтармен келеді. Қолдың сынығы, сосын бас ми жарақаты бар, бас жарылған адамдар бар. Сондай көбіне көп. Сосын манағы соғылған, соғылулар бар. Осы адамдар үйге жүріп жатыр. Көбіне көп адамдар жіберіп жатыр кейін. Ондай қиын сынықтар бірінші сараң. Бүгін көктайғақ болатынын синоптиктер алдын ала хабарлады, бірақ көшелерде алдын ала дайындық байқалмайды. Аялдамалар жаяу жүргінші жолдарда мұз жалтырап жатыр, жүру мүмкін емес. Алайда қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысының міндетін атқарушы Нұрлан Досов таңнан бері жұмыс тоқтамағанын айтты. Проспект Әбілқайыр хана, 101-я, братьев Жұбановых. Бүгін жаңбыр жауғанның нәтижесінде қалада көктайғақ болды. Әбілқайыр хан даңғылы, 5-ші шағын ауданы, ағайынды Жұбановтар көшесі, қаланың ескі бөлігі, Ломоносов, Алтынсарин, Некрасов көшелері, орталық базар маңы, Ақтанов көшелері мұздан тазаланып, құм себілді. Аялдамалар мен жаяу жүргінші жолдары тазаланды. 67% жұмыстар жалғасып жатыр. Көктайғақ кезде абайлап жүру керек. Жарақат алған жағдайда жедел жәрдем көмегіне жүгінген абзал. Облыстық полиция департаменті көктайғаққа байланысты жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерге жол қозғалысы ережелерін сақтауды ескертті. Тайғақта жылдамдық тәртібін және арақашықтықты сақтауды естен шығармаған жөн. Полиция сонымен қатар темір тұлпалар иелеріне тежегішті күрт баспауды, жолға тек қысқа доңғалақтармен шығуды ескертті. Гүлнара Мәлік, Жаслан Жұбай, Тәулік.